Son vaktarı yıl içinde bol jatkan davulu okuyaların dene dinge gelip türelude. Solarının içindeki en uzekte jene en tağdalı jaytterdiğin biri jalgan paygambarlardın şıgıvı. Kişe gana kulkunu ku dünyeni kualap, kulaymen isi olmağın jandardın bir tünün içinde özgürüp, jaratkanmen söylestim, tängirmen tillestim degen sözleri kançalıktırız. Hem bunday dümşi nasihatçılardın dürmeginen kalay saxtanamız. Armağayın, Kıybırat'tın bugünkü sanı osı takırıp ayasını arnaladı. İslam tarihine köz жүгіретін болсақ, мындай оқиғалар біздің заманымыздан бұрын пайғамбарымыздың уақытында да болған. Мусайламатул Каззаб, Сажа Харис ибн Суайд, Асват ибн Заид және Тулайха ибн Хуалид әл-Асади деген 4 жалған пайғамбар шығып, Құран мәтіндеріне ұқсас жазбаларды оқып, қарамағына бірнеше ел жинаған. Бірақ олардың бәрі де сол дәуірдің өзінде қатаң жазаланған. Бұл сол кездеді. Ал кейін келетін бұндай көз бояушылары жөнінде пайғамбарымыз сол заманда айтып кеткен. Бисмиллахиррахманиррахим. Жалған пайғамбарлар жалпы ислам тарихында болған. Пайғамбар салсам дүниеден өткеннен кейін Мусайлама Каззаб деген сияқты және Санғалығы Аниса сияқты бірнеше пайғамбарлар шыққан. Ол қиямет қайымға дейін шыға береді бұндай жалған пайғамбарлар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұның хабарын біздерге берген, ескерткен, бұндай жалған пайғамбарлар шығатын. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шәріптерінде ла тақуму саату хатта яхружуна 30 каззаба. Кулхум аннахум язумуна аннаху наби ва ла набия баъди дид. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәріптерінде менен кейін қиямет қайым болмайды. 30-ға жуық жалған пайғамбарлар өздерін пайғамбар деп жарияламайынша. Олар өздерін барлығын пайғамбарымыз деп жариялайды. Бірақ менен кейін ешбір пайғамбар жоқ деп Расулуллах саллаллаһу алейхи ва саллям бұл өзінің хадис шәріптерінде баяндаған. Пайғамбар сөзінің өзі парсы тілінің пейғам, хабар, бер, әкелуші деген сөздерінен шыққан. Қазақша хабаршы деген мағынаны білдіреді. Пайғамбар сөзі араб тілінде расул және нәби деп айтылады. Бұл сөздерді діни терминологиялық тұрғыдан алғанда расул адамдар арасына уахи арқылы Алланың әмірлері мен тыйымдарын жеткізу міндеті жүктелген құлы әрі елшісі дегенді білдіреді. Ал нәби сөзіне өзінен бұрын келген елшілердің ісін жалғастыратын хабаршы деген анықтама беруге болады. Бұл нәби мен расул ұғымдарының арасында айырмашылық бар екенін ұғындырады. Жалпы Алла Тағала тарапынан бірінші пайғамбарға тоқталмас бұрын 4 кітап түскен болатын. Таурат, Забур, Инжил, Құран деген секілді. Сол кітаптардың түсу мақсаты адамдарға Алла Тағала тура жолда өзінің дінін түсіндіру мақсатында. Сол 4 кітаппен бірге 4 елші жіберілді. Мына жерде осы екі айырмашылық бар: елші мен пайғамбар. Елші мен пайғамбардың екеуінің айырмашылықтары бар. Елші дегеніміз өзінің кітабы, өзінің шариғаты бар. Мысалға біздің соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға Құран түсті. Және сол Құранды түсіндірумен өзі исламның пайғамбары болып келді. Және Инжилді алатын болсақ, Библия орысша, оған Иса пайғамбар, Иса алейхиссалам, орыстар Иисус деп жатады. Сол Инжил кітабымен бірге түскен болатын. Ал пайғамбарлар кімдер? Пайғамбарлар елшілер, олар пайғамбарлар, ал пайғамбарлар олар елші емес. Пайғамбар дегеніміз мысалға Муса пайғамбардың кезінде Муса алейхиссалам түсті, өзінің кітабымен Тауратпен түсті. Сол пайғамбар дүниеден елші, яғни Муса алейхиссалам дүниеде өткеннен кейін соның шариғатын халыққа түсіндіру мақсатында Алла Тағала пайғамбарлар жіберіп отырды. Соның дінін ары қарай жаю үшін. Жалпы Алла тарапынан пайғамбар не үшін түсіп отырған? Себебі адамзат нәпсінің ықпалымен әуелгі берілген рухани білімді ұмытып, имандылық жолын бұрмалай бастайды. Адамзат құлдырауы тіпті бүкіл әлем өміріне қауіп төндіру мүмкін болғандықтан мейірімді жаратушы адамзатты тура жолға бастау үшін елшілерін жіберген. Сондай Тәңірі тарапынан түскен пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, арқылы жер бетіндегі күллі пендесін бір ізділікке бастатты. Және нақты соңғы елші екенін қасиетті кітаптарында баян етті. Ең алғаш енді мына ислам дінінде Құран ғой. Құранда да Алла Тағала Ахсап сүресінің 40-шы аятында Мұхаммед пайғамбардың салсырам ол ең соңғы елші екенін айтып кеткен. Және Інжілге де тоқталатын болсақ, Інжілдің 7-ші тарауында 13-ші енді Матфей дейміз, бізде қазақша Матай дейді, сол Матайдың 7-ші тарау 13-ші 15-ші жолдарында жалған пайғамбарлардан сақтандар деп айтады.
жалған пайғамбарлардан сақтандар олар қой терісін жамылған қасқырлар деп өте ауыр сөздермен анық айтып кеткен. Пайғамбарлық адам баласына Алла Тағала тарапынан берілетін үлкен міндет. Ол оқумен, көп білумен жететін дәреже емес. Алла Тағаланың өз әмірлерін жер бетіндегі құлдарына жеткізу үшін адамдардың арасынан таңдап алған сүйікті құлдары. Жалпы пайғамбарлардың біздің ақидамыз бойынша өзіндік бір сипаттары бар. Мысалға айтатын болсақ, мүлдем жалған сөйлемеу, аманатқа берік болу, және тағы бір сипаты жеркенішті аурумен ауырмау. Өйткені пайғамбар дегеніміз Алланың дініне шақырып, және халыққа, адамдарға дінді жеткізу үшін ол адамдар қашыратындай нәрсемен ауырмау керек. Сондай секілді пайғамбарлардың өзінің бір сипаты болған. Және пайғамбарларға Алла Тағала берген өзіндік бір мұғжизалар болған. Мысалға біздің пайғамбарымызға берілген үлкен бір мұғжизалардың бірі Құран. Және екінші бір үлкен бір айтып өтер мұғжизалардың бірі пайғамбарымыз, білеміз, пайғамбарлық өзінің кезеңінде айды екіге бөлген болатын. Айды екіге бөлген болатын. Оны қазір уақытта технология дамыған заманда оны айға барып, оны дәлелдеп жатыр. Сондай секілді әрбір пайғамбардың өзіндік бір мұғжизалар болған болатын. Мысалға Иса пайғамбардың кезінде соқыр адамды көрдіріп жіберетін деген секілді осындай бір әр пайғамбардың өзінің бір мұжизасы. Мысалы білеміз, Мұса пайғамбарда суды екіге бөлді, артынан перғауын қуып келе жатқан кезінде. Сондай секілді пайғамбарлардың өзіндік бір караматтары, мұжизалары болған, және жаңағыдай секілді өзіндік бір сипаттары болған. Оның барлығы не үшін? Адамдарға хақ дінді көрсету үшін, Алла Тағаладан келген екендігін, расымен сол нәрсенің бір дәлел дәйек ретінде Алла Тағала осындай бір мұжизалар пайғамбарға берген болатын. Жоғарыда айтып өткен пайғамбарлардың соңы деген аяттың мағынасын имам Табари, Мұхаммед пайғамбардың келуімен пайғамбарлықтың есігі жабылды. Бұдан былай қияметке дейін пайғамбар келмейді деп түсіндіреді. Ал осынау ашық, айқын дәлелдерге тоқтамай, өзін пайғамбармын деп ат қойып, айдар тағып жүргендердің соңынан халықтың еріп кетуінің себебі сыни көзқарастың жоқтығы дейді маман. Асын сізді айтамыз, білім керек. Міндетті түрде білім керек. Егер ата-анасы баласы үшін уайымдайтын болса, ата-ананың өзінде біріншіден білім керек, сұраққа жауап беру керек. Ізденіп жүрген жастарға да қызықты ма? Сол нәрсеге мысалы жалған пайғамбарлыққа қызықты ма? Мына сыни қасиет деген керек бізге. Қатты қазір уақытта сыни қасиет деген керек. Тек қана бір жақты айтты, соны ғана тыңдау емес. Сондықтан жаңағыдай бір өзін жалған пайғамбармын деп бір радикал топтарға тартқан кезде бізде сыни көзқарас болу керек. Өзінің мамандардан сұрап. Бізде Аллаға шүкір Қазақстан кез келген салада өзінің жоғарғы мамандары бар. Діни жағынан болсын, докторлық қорғап білген көптеген ұстаздарымыз бар. Сол ұстаздардан сұрауымыз керек. Өзін пайғамбармын деп жариялаушылар қазіргі уақыттың өзінде қалысқа бармай, өз елімізде де шығып жатқаны жасырын емес. Бұндай жандардың айтқан ақпарының рас өтірігін ажырату үшін дәлел-дәйекті былай қойғанда жалған айтулары өздерін пайғамбармын деп жариялауында. Мұхаммед пайғамбар салсам, тағы бір хадисінде біздерге осы пайғамбардың соңғы екенін баяндайды. Менің бұрынғы пайғамбарларыммен менің мысалым бір әдемі салынған үй сияқты дейді. Сонда бір үйге келіп, үйді аралап, адамдар тамсанады дейді. Тамсанып көріп келіп, бірақ бір жерге келсе, тек қана бір кірпіш қана қаланбай тұрған жерін көріп, адамдар таңғалады деген. Барлық үй әсем, ешқандай мін жоқ. Тек мына жерге бір кірпіш қойылмай қалыпты ғой деп айтады екен адамдар. Пайғамбар сосын айтады, сол соңғы кірпіш менмін деп айтады. Демек пайғамбарлар сол осылай әдемі құрылыс сияқты соңғысы болып бітті. Менен кейін ешбір пайғамбар келмейді деген. Демек, құрметті жамағат, қазір уақытта әртүрлі түс көрдім деп, ол әрбір елде, басқа елдерден де, біздің Қазақстан елдерінен де шығып қалуы ықтимал. Сол кезде біз сеніміміз нық болу керек. Біз пайғамбарларға иман келтірген уақытта бүкіл Мұхаммед пайғамбарымызға дейін келген пайғамбарларға иман келтіреміз, және соңғы пайғамбар деп біз өзіміздің сүйікті пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу иман келтіргенбіз. Өзін пайғамбармын деп жариялайтын жалғаншылар бүгінге дейін болды, және бізден кейін, яғни ақыретке дейін жалғаса бермек. Бұндай күпіршілерден сақтанудың бір ғана жолы дініміз ислам, кітабымыз Құран, пайғамбарымыз әзіреті Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, соңғы елші екенін естен шығармай, ата-бабамыз ұстанып келе жатқан қақ жолмен жүру ғана.